Ақмола облысында жыл басынан бері өнеркәсіп саласында 1,4 триллион теңгенің өнімі өндірілді. Әсіресе аймақта азық-түлік өнімдері, оның ішінде өсімдік майы, ет пен ұн өндірісі ілгеріледі. Өнім көлемі сондай-ақ машина жасау, тау-кен, химия саласы мен құрылыс индустриясында да көбейіп отыр. Толығырақ әріптесім Абзал Балтабаев айтады. Көкшетаудағы мына зауыт жылына 95 миллион дана кірпіш шығарады. Өндіріс ошағы Испанияның озық технологиясымен жабдықталған. Сондықтан зауыт өнімі сапалы әрі қаһарлы қыстың аязына төзімді келеді дейді мамандар. Қазір мұнда 350 адам еңбек етеді. 8 жыл істеймін осы зауытта. 8 жылда біздің Көкшетау қаламыз өсіп жатыр, үйлер салынып жатыр. Мен ойлаймын, осы зауыттың арқасында, біздің кірпіштердің арқасында үйлер салынып жатыр. Қазір өндіріс ошағында кірпіштің 200-ге жуық түрі дайындалады. Зауыт өз өнімін ішкі нарықтан бөлек алыс жақын шетелдерге экспорттайды. Сұраныс жоғары, сондықтан Елордада тағы бір кірпіш зауытын ашуды көздеп отыр. Осы жаңа жылға дейін Астана қаласында қуаттылығы 60 миллиондық зауыт іске қосылады. Ол зауытта мен ойлаймын, өзінің жақсы бір орнын табады деп осы Астана өңірінде осы сол өңірде үлкен бір сұранысқа ие болады деп өзіміз ойлаймыз. Бізге енді осы мұндай жетістіктерге жетуімізге облыс өңірінен осы облыс басшылықтары жағынан үлкен жаңа қолданыс көрсетіледі. Ал полиэтилен қапшықтарын шығаратын бұл кәсіпорын Орталық Азиядағы ең ірі өндіріс ошағы саналады. Фабрикадағы өнім сұранысқа байланысты дайындалады. Қазір айына шамамен 8 миллион дайын өнім шығарады. 1000-нан астам адамды жұмыспен қамтып отыр. Кәсіпорын толығымен автоматтандырылған, бұл қызметкерлердің жұмысын айтарлықтай жеңілдетеді. Мен 2015 жылдан бастадым. Осы міне бір жылдың ішінде мен бірінші ткацкі цехта жұмыс жасадым. Ткацкі цехтан осы раскройщик цехына ауыстым. Раскройный цехында бұрын бізде көп жұмыстар қолмен жасалтылған болған. Қолмен. Сосын бірте-бірте ақырын автоматтандырылды. Бірнеше функционалды автоматтар әкелді Түркиядан. Міне соның бірі міне жұмыс жасап тұр. Қолмен бұлсының бәрін жандарын қолмен кесетінбіз бұрын. Қазір бәрі автоматпен. Өнеркәсіп саласындағы өсім көлемі өңір экономикасына да әсер етеді. Мәселен, жыл басынан бері 179 миллиард теңге инвестиция тартылды. Если брать отрезок за последние несколько лет. Өнеркәсіп саласындағы соңғы жылдардағы көрсеткіштерді алсақ, біздің аймақ республика бойынша кірпіштің 1/4 бөлігін өндіреді. 20%-дан астам полиэтилен қапшықтарын шығарады. Ауыл шаруашылығы техникаларын құрастыруда қарқын артты. Елімізді 100% подшипникпен қамтамасыз етіп отырмыз. Жалпы осы жылы өңірде 187 инвестициялық жоба жүзеге асырылып жатыр. Нәтижесінде 2000-ға тарта жаңа жұмыс орны ашылады. Абзал Балтабаев, Виктор Полянный, Көкшетаудан 24 Кизе.